Hayırlı taŋ dostum. Hayırlı kün bolsın. Bugünkü kün bizge sättilikke tolsın. Sälemetsin be balaqay. Bugünkü sabağımızğa hoş geldin. Aldıngı sabaqta qanday dıbıspen tanıstıq? İya, dürüs aytasıñdar. Yu dıbısı jäne ärpimen tanıstıq. Ütken sabahtı kaytalau üşin videolar bölümünden karap kör. Kelesi süretlerge nazar audar. Halat. Teknologiya. Şahmat. Hat. Bul sözlerde kanday jaŋa dıbıs estip turmız? Dürüs. H dıbısı. Bul H dıbısının bas jäne kiş ärpi. Hat sözü h dıbısından bastaladı. Qani, birge aytıp köreyikşi. H. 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 Kedergimen şıgadı eken. Yağni ol dauıssız dıbıs. Onu kök tüspen belgileyimiz. H dıbısı kezdesetin sözlerde atap köreyik. Хан. Хан бұрынғы кездегі ел билейтін, басқаратын адам болған. Қазіргі президент десек те болады. Саяхат. Саяхат алыс жерге ел аралауға шыққан сапар, жол жүру. Шах. Шахмат ойынындағы жүрістің түрі. Ойланып көріңдерші. Хан. Саяхат, шах сөздерінде х дыбысы сөздің қай жерінде кездеседі? Дұрыс айтасыңдар. Хан сөзінде сөздің басында, саяхат сөзінде сөздің ортасында, шах сөзінде сөздің соңында. Яғни балалар, х дыбысы сөздің басында да, ортасында да, соңында да кездеседі екен. Оқылым. Менімен бірге әріптерді бөлмей, созып, әндетіп оқып көр. Ха. Ха. Хат. Хат. Хабар. Хабар. Хо. Хо. Хор. Хор. Халат. Халат. Саяхат. Саяхат. Шахмат. Шахмат. Хамит. Хамит. Хан. Хан. Өте жақсы. Қайталап оқып көр. Жазылым. Х дыбысының бас және кіші әрпін жазып көрейік. Жоғарыдан 1, 2. Кіші әріп 1, 2. Керемет. Сөз құра ойынын ойнап көр. Берілген сөздерге хана жұрнағын қосамыз. Қандай сөз шығады екен? Қарап көр. Мейрам. Хана. Мейрам хана. Ас. Хана. Ас хана. Наубай. Хана. Наубай хана. Шебер. Хана. Шебер хана. Ем. Хана. Ем хана. Той. Хана. Той хана. Китап. Хана. Китап хана. Дәрі. Хана. Дәрі хана. Шай. Хана. Шай хана. Балалар, не байқадыңдар? Хана жалғауын қосқан кезде қандай сөз шығады екен?
белгілі бір мекеме, ғимарат, орынды білдіреді екен. Жаңылтпаш айтып көрейік. Хакім хат жазып отыр. Хат жазып, шатасып отыр. Ол хатты қате жазып отыр. Енді жылдамырақ айтамыз. Хакім хат жазып отыр. Хат жазып, шатасып отыр. Ол хатты қате жазып отыр. Енді бұдан да жылдамырақ айтып көрейік. Хакім хат жазып отыр. Хат жазып, шатасып отыр. Ол хатты қате жазып отыр. Жарайсың, балақай. Жаңылтпашты жаттап ал. Балақай, бүгін біз қандай әріппен таныстық? Дұрыс, Х дыбысы және әрпімен таныстық. Ол дауыссыз дыбыс екен. Басқа да әріптермен танысу үшін видеолар бөлімінен қарап көр. Келесі кездескенше сау бол.